Кездесуде жол сақшылары автобус жүргізушілері тарапынан болатын негізгі заң бұзушылықтарға тоқталды. Олар жолдың қарама-қарсы бағытына шығу, жылдамдықты шамадан тыс асыру, көлік айдап келе жатқан ұялы телефонмен сөйлесу. Ереже бұзған жүргізушілерге 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Жыл басынан 143 жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұл төлеп құтылған. 44 автобус жүргізушісіне ескерту жасалды. Дегенмен соңғы 2 жылдан бері бір бір қоғамдық көлік жүргізушісі куәлігінен айырылатындай өрескел заң бұзбаған. Жолаушылар тасымалымен айналысатын автокөліктердің қатысуымен жол көлік оқиғаларын алдын алу және профилактикалық жұмыстар жүргізу болып табылады. Бұл іс-шараға қазіргі уақытта жергілікті атқарушы органдар, көліктік инспекция қызметкерлері қатысып, арнайы рейдтік іс-шаралар жүргізілуде. Іс-шара жүргізу барысында автобустардың немесе такси автокөліктерінің техникалық жағдайы, олардың рейс алды немесе медициналық тексеруден өтуі тексерілетін болады. Сонымен қатар, қазіргі уақытта біздер мына жолаушылар тасымалымен айналысатын мекемелермен, қазіргі жүргізушілермен және де олардың инженерлік техникалық құрамымен жол көлік оқиғаларын алдын алу мақсатында профилактикалық іс-шара жүргізіп, арнайы дәрістер оқылатын болады. Дөңгелек үстел барысында жүргізушілер тұрғындар тарапынан да заң бұзушылық фактісіне итермелеу жағдайлары кездесетінін түсіндірді. Тіпті кейбір қоғамдық көлік жүргізушілері жеке көлік иелеріне қатысты шағымын жеткізді. Көлік саны көбейген уақыттарда жол бермеу фактілері өте көп дейді олар. Сол себепті шаһарда автобустарға арналған арнайы жолақтардың жоқтығы өткір мәселе болып отыр. Тағы бір шешілмей жүрген мәселе қиылыстарда бағдаршамдардың бұрылған тұста қойылған жолаушылар жолағы. Бұл жолақтар өте тиімсіз. Сызылған мәңгілік ел Әлия Молдағұлова Пожарский мен Рысқұлов көшесі қиылысындағы жаяу жүргіншілер жолағы көп автобус жүргізушілерінің жол ережесін бұзуына септік етіп жүрген көрінеді. Бұрылыстарда жолаушыларды байқамай қалып, жол сақшыларының құрығына түсіп қалатын көрінеді. Ал үнемі уақыт есептеп келе жатқан жүргізушілерге бұл тиімсіз. Жұлдыз Мирханова, Алексей Уразов, Тәулік.